Төлеубек Көңбайұлының 50 жылдық мерейтойына орай Шахмет Құсайынов атындағы облыстық қазақ музыкалық драма театрында Киотоға жол спектаклінің премьерасы өтті. Қойылымның идеясы көрермендерге жойылып бара жатқан жануарлар түрін және оларды қорғаудың маңыздылығын жеткізу, табиғат пен адам қатар ұғым екенін ұғындыру. Киотоға жол драмасы қырғыз әдебиетшісі Мырзағапаровтың туындысы. Шығармада әрқилы тағдыр, әртүрлі қимыл болғанымен айтар ойы біреу ғана. Ол адам үшін ең қиыны күнделікті өмірде адами қасиетті жоғалтып алмай, тіршілік ету және табиғатқа деген сүйіспеншілік. Қоюшы режиссер бұл пьесаны таңдағанда басты рөлді сомдайтын Төлеубек Көңбайдың актерлік шеберлігін басқа қырынан көрсетуді мақсат етіпті. Бұл пьесада адам жанының экологиясының бұзылғандығы туралы суреттеледі. Бұл абсурд жанрында сахналап жатырмыз. Мағынасыз дүниеде бір мән іздеп жүрген бейшаралар туралы. Бұл енді өте былай бірінші көргенге күрделірек болғанымен, кішкене абсурд жанрын кішкене бір екі рет көргеннен кейін ғана бір түсінікті болады деп ойлаймын. Біз бұл спектакльмен сұрақтарды қоямыз. Ол табиғат тақырыбына қоямыз. Және де осы бір проблемаларға бір тіке қарауды үгіттейміз бұл айтқанда. Атадан балаға мирас болған табиғатты көзін қарашығындай сақтап, келер ұрпаққа таза күйінде қалдыру керек. Басты рөлді сомдаған актер, мерейтой иесі Төлеубек Көңбай тақырыптың тереңдігі мен өзектілігін жеткізе білді. Жалпы адам өзі табиғатпен тікелей байланысты. Біз осы табиғатты құрту арқылы, табиғатты зиян келтіру арқылы адамзат өзімізге ауру тауып алып жатқан жоқпыз ба? Арал теңізінің тартылуы туралы, содан кейін жаңағы балалардың мүгедек болып туылуы, бұл өмір деген сондай бір тоқтамайтын өмір айлана береді, өмір қайталана береді, бірақ адамзат ешқашан өзгермейді. Театр актерлері жануарлар кейпінде жоғары деңгейде ойнап шықты. Табиғат пен адамзат жайлы көрсетілген қойылымды көрермен ерекше тебіреніспен қабылдады. Киотоға жолды көрдік. Төлеубек Көңбайұлының 50 жастық мерейтойына арнайы қойылған жалпы бенефициялық спектакль екен. Өте жоғарғы деңгейде қойылған, кәсіби деңгейде қойылған. Оның ішінде режиссердің үлкен шешімі актердің ойынына бірнеше образдарды қосқаны. Және актер оны партнерлармен бәрі өте жоғарғы деңгейде ойнап шықты, сенімді, нанымды ойнап шықты. Өз басым өте қатты қуандым, көрерменге бір жақсы дүние сыйлады деп ойлаймын. Екі жыл бұрын осы жекпе асылып өліп, мен одан түсіріп алып, арқалап алып, жерлеген болатынмын. Содан кейін жылда ай ретінде осында келіп, мына жекпе асылып тұрады. Бірақ бір келеді, маған ауыртпалық артпайды. Өзі келіп, өзі асылып, өзі өліп, өзі кетеді. Бүгінгі спектакль өте жоғары деңгейде өтті, өте жақсы ойнап шықты. Кәсіби шебер актерлар ғой. Осы театр ұжымына үлкен жетістіктер тілеймін. Өсе берсін, өркендей берсін. Театр актерлері жер-ананың ащы азабын, бар ауыртпалығын, қайғы қасіретін сомдай отыра, көрерменге салмақты ой салды. Спектакльге жиналған халық демін ішіне тартып, тебірене тамашалады деуге болады. Лаура Дәулетбек, Дархан Жубаев, Көкше ақпарат.